Инни фаратту аля умматика хамса салаватин. Мен сенің үмбетіңе, ей пайғамбар, 5 уақыт намазды парыз қылдым. Уа ахитту инди ахдан. Сондай-ақ мен өз құзырымда бір серт қабылдадым дейді. Қандай серт? Әннаху мән солла салата ли уақтиха. Сенің үмбетіңнен кімде кім 5 уақыт намазды өзінің уақытында оқитын болса. Бірінші нәрсе, уақытында оқитын болса. Екіншісі, уа хафаза алейха. Сондай-ақ оған сақтық қылса. Оған сақтық қылса. Уа лам юдаййиха истихфафан би хаққихинна. Сондай-ақ сол намаздың хақына байланысты жеңіл қарап, хақына жеңіл қарап жойып алмаса. Яғни уақыттар деген нәрсеге бір мысалға келейік. Сіз жолда келе жатырсыз, мысалға айтайық. Намаздың уақыты шығып бара жатыр. Не істейсіз? Намаз шығып кетейін деп жатыр. Айналаға қарайсың, адамдар, пробка, тағы да басқа күллі нәрсе. Не істейсіз? Шайтан бізге мынандай сөз салады аузымызға. Ту, мына бір пробканы ай, ту, мына намаздың несінде ай деген. Негізі, бірақ нәрсені білейік. Күллі әлем кінәлі емес. Шығарып тастап бұл тақырыпты. Ешқандай пробка да кінәлі емес, ештеңе кінәлі емес. Жалғыз сен сыналып жатсың. И сол сәтте Алланың назары сенде қазір. Не істейді екен бұл? Ал дәлелде өзіңді енді. Не істейсің? Сондықтан сақтық қылса деген сөз, сіз таңертең көлікке мінген кезіңізде, немесе жаяу жүрсеңіз де сумкаңыз бар сияқты, телефоныңызды ұмытпаған сияқты, сіздің ол сөмкеңіздің ішінде бір жайнамаз жату керек. Сіз білесіз ғой, кешке дейін сізде 5 уақыт намаз бар. Таңертең таң намазы сізде әлі 4-еуі бар. Қашан үйге келесіз, белгісіз. Жайнамаз салынады. Жаңа көлігіңізде де пеш жылытатын жерге бір 5 литровый суды қойып қоясыз. Бұл сенің проблемаң, ақыретке аман алып келетін. Ешкім кінәлі емес. Ешкім кінәлі емес. Шығарып таста күллі нәрсені. Жалғыз өзің сыналасың, болды. Жүрегіңе иман беріп қойған, өзіңе сөгуге жеткілікті қылып бітті. Сөйтіп жаңа намаздың уақыты кіріп, кірген кезде ана жақ қызыл жанады бізде былай. И бұл сөнбейді біз оны оқымайынша. Ол сондай нәрсе, парыз деген нәрсе сондай, ол сөнбейді, ол сөнбейді. И мен сыналып жатырмын. Мен оны сөндіре алмаймын оқымайынша. Сондықтан бұл жерде қаза қылып қоймау. Мен әрдайым таңертең үйден шыққан кезімізде мынадай дұғамен шығамыз ғой. Раббым, бүгінгі намаздарымды қаза қылып қоймайшы. Мен үйден шығып бара жатқан соны уайымдау керекпіз. Жұмыстар ол істеле береді ол. Қолыңыздан келеді ол жұмысыңыз. Сондықтан жаңа намаздарым қаза болып кетуден сақташы, Раббым. Қаза болып кетуден сақташы мені бүгін. Сондықтан сақтық шараларын алуың барлығын хафиз алейхина, намазына сақтық қылса дейді. Жолда, сапарда болған кезіңде, өзіңіз ойлаңыз, сапардың өзінде Алла Тағала мойнынан түсірмеді. Тек парызын қысқартқаны болмаса 4 ракағаттарды. Соғыс, жаугершілік замандар болып жатқан кезде, мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қауіп сипатта ғана оқылатын сипатын өзгертті. Ауырып жүрген науқас кездерімізде отырып оқисың, немесе жаңағындай жатып оқисың, кімнің халі қандайға, бірақ намаз алынбайды мойнынан. Жоқ дегенде оған жүрек жеткілікті екен. Денең қозғалмаса, денең қозғалмай жатса да жүрек жеткілікті. Жүрек қиянат жасамау керек Аллаға. Анау жанып жатыр. Дене қозғалмай жатса да анау қызыл жанып тұр. Жүрек не шешеді? Міне кім осы 5 уақыт намазды аман есен алып келсе дейді, жаңа хадис аль-Қудсиде, онда менің қасымда серт бар дейді. Фалаху алайя ахдун. Менде серт бар бұл құлым үшін дейді. Әнни удхилухул жанна. Жәннатқа кіргізіп жіберем деген бітті. Қараңыз, егер 5 уақыт намаздың өзі керемет жағдайда жасалса, анау мынау жаңа мысалы 5 уақыт намаздан басқа амалдарды Алла Тағала мүмкін кішігірім нелер елемей жоқ қыла салу деген нәрсе ол оп оңай екен Аллаға. Көрдіңіз ғой. Қазір оған мысалы бір хадисті айтамыз. Ал енді кімде кім? Уа ман лам юсаллиха. Алла Тағаланың сөзі жаңа хадис аль-Қудсидегі. Ал кім оны өзінің уақытында оқымаса, Оған сақтық қылмаса, оның жаңа дәреті бар, мысалы, күллі нәрселер бар, өзіңіз білесіз, сыртқы парыздары, ішкі парыздары, түгел нәрселер, ол сіз білесіз дегендей нәрсе. Сондай-ақ оның хақына жеңіл қарап жойып жіберсе. Жою деген нәрседе көбінесе қаза, біреу болса біреу жоқ, бір күн болса бір күн жоқ. Сосын қазаға үйренеміз. Қазаға үйренудің өзі жүректен кешегі қорқудың кете бастағаны деген сөз. Бірақ біз өмір сүре береміз. Алла тағала ақпаратты алмайды бізден. Барлық иман, бәрі дұрыс. Бірақ қорқу кетіп бара жатыр. Сондықтан қаза қылып қоймау бұл иманның иманы. Міне, осы нәрседе сіз сыналасыз.